Фронт кеңселердің қызметі мемлекет пен халық арасындағы кедергілерді жойып, жемқорлық тәуекелдерін болдырмауға бағытталуы тиіс. Қостанай облысында іссапармен болған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев осылай деді. Ол Қостанай, Рудный, Лисаков қалаларындағы көмек алаңы кеңселерінің жұмысымен танысты. Автожолдардың құрылысы барысын бақылады. Коронавирустың екінші толқыны кезеңінде халықты дәрілік препараттармен қамтамасыз ету шараларына ерекше назар аударды. Рудныйдағы көмек алаңы фронт кеңсесіне тәулігіне 50-ге жуық тұрғын жүгінеді. Мұнда бір терезе қағидатымен жұмыспен қамту, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жер қатынастары бойынша кеңестер беріледі. Мемлекеттік қызметтердің 80% электронды форматқа көшірілген. Егер тұрғындар үшін қолайлы жағдай жасалмаса, сол жерде тұрмыстық сыбайлас жемқорлық белең алады. Азаматтардың заңды көмек алуы үшін мемлекеттік қызметшіге сыйлық беруін болдырмауымыз қажет. Шенеуніктер мәселені шешу жолдарын тарылтып, кеңселерді отырған қызметкерлердің маңызын жасанды түрде асыра көтермеуі тиіс. Биыл фронт кеңселердің белсенді ықпалымен мемлекеттік сатып алуда 14 миллиард теңгедей үнемделді. Салынған жолдардың сапасыздығын анықтау бойынша да осындай сома бюджет қазынасына қайтарылған. Осы ретте агенттік төрағасы Қостанай Қарабұтақ автожолының құрылысымен танысты. Облыс орталығында өткен кездесуде Алик Шпекбаев аймақтағы жемқорлыққа қарсы атқарылған жұмыстарға оң бағасын берді. Әрбір мемлекеттік қызметші адалдық, ашықтық пен әділдікті ұстану керектігін тағы да еске салды. Жартылай сыбайлас жемқорлықтың саны төмендеген деп айтуға болады. Ол бәрі сауаттандыру жүргізу жұмысында сыбайлас жемқорлықтың мәдениетін қалыптастыру, енді алдын алу мәселелері және бір талайына белсенді азаматтардың жұмыстары көрініп тұр. Коронавирусты емдеуде бармақ басты, көз қысты әрекеттерге жол берілмейді. Дәрі дәрмектер алаяқтардың табыс көзіне айналмай, тұтынушыға жетуі маңызды, деді Алик Шпекбаев СКА фармацияның қоймасын аралау кезінде. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.